Армысыздар, ардақ тағайын, Ақжайық арнасында танымды саздық күн шуақ бағдарламасы өнер деген өміршен ортаның тамырын талай талант иелері басып жүр. Адамды өсіретін де өшіретін де өнер. Өнер деген қайнап жатқан қазанда күйіп те сол саланың өмірін сүйіп те қалуын ғажап емес. Айта берсек, өнерге әр түрлі баға беруге болады. Оның дәлелі еліміздің маңдайына біткен жарық жұлдыздары. Сондықтан да шырмау көп тірліктің шиыршығын өшпес өнермен ұштастырып жүрген жандардың еңбегі өлшеусіз. Солардың бір шоғыры бүгін біздің студиямызға қонақ болып келіп отыр. Ендеше әдемі ән тыңдап алып, әңгімені әрі қарай сабақтаймыз. Арнадан алыстамаңыздар. Келдің бе көктемім,
Телекөрермендердің естеріне сала кетейік, бүгін біздің хабарымыз тікелей эфирде өтіп жатыр, сондықтан да экранда көрсетілген байланыс нөміріне хабарласып, бүгінгі біздің қонақтарымызға құттықтау тілектеріңізді жолдауларыңызға болады, сондай-ақ сауалдарыңызды жіберуге болады. Ендеше мен көрермендермен сіздерді таныстырып өтем, бүгін біздің студиямыздың төрінде отырған Меймандар Дәулеткерей атындағы Қазақ халық аспаптары оркестрінің артистері, халықаралық республикалық конкурстардың лауреаты Жәмиля Нұрымбетова, Куаныш Құспанов, Гаухар Бекмашева және Ғарифолла Науханов. Студияға қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жалпы енді өнер ұжымында қандай жаңалықтар болып жатыр? Осыдан бастасақ әңгімемізді. Қайырлы күн. Күншасы сізге және сізбен бірге жұмыстас шығармашылық ұжымға бәріне көп-көп рахмет айтамыз. Биыл біздің Дәулеткерей атындағы Халық аспаптар оркестрінің 20 жылдығы, Дәулеткерей атамыздың 200 жылдығы деп бағдарламаға шақырыватсыздар, бізбен сұхбат алыватсыздар. Сол үшін сіздерге рахметімізді айтамыз барлық оркестрдің атынан. Енді бәріміз білеміз, елбасының қолдауымен, соғыстың бекітуімен 2000 жылы мәдениет қолдау жылы болды. Сол қолдау жылында біздің осы Батыс Қазақстан облысында алғаш рет жаңағы адам аз составпен жаңағыдай осы оркестр ашылып басталды, құрылды. Ең бірінші құрған біздің өзіміздің ағайымыз, ұстазымыз, Қырымгерей Қажымұлы ағайымыз. Бертін келе 2001 жылы, қазір енді дүниеде жоқ, Шамбон Қажғалиев ағамыз, өзіміздің жерлес Тұяқбер Шәмел ағамыз, Қаршыға Ахмедияров ағайымыз бар. Және де қазіргі таңдағы Астана қаласында, Нұрсұлтан қаласы дейміз ғой, сол қаладағы Астананың үлкен филармониясының бас дирижері, көркемдік жетекшісі Айтқали Жайф ағайымыз, ол да біздің ұстаздарымыз болып келеді. Сол кісілер бәрі бірігіп 2001 жылы келіп осы біздің оркестрімізді ресми түрде тұсауын кесті. Ол кезде де сол жаңағыдай мәдениетті қолдауға байланысты жан жақтан музыканттарды шақырды осы Орал қаласына. Біз сол семьямызбен, отбасымызбен 2001 жылы Еркін бар біздің семьяда, мен, бәріміз осы Оралға көшіп келдік. Көшіп келіп, Еркін сол оркестрде дирижер болып қызмет істеді. Және мен қобызшы болып жұмысқа келдім. 2003 жылы сол Дәулеткерей оркестріне кәдімгі ресми атақ берілді. Дәулеткерей Шығайұлы атындағы атағын беріп, осы өзіміздің жерлесіміз сол кісінің атағын қойып, міне әлі күнге дейін, бүгінгі таңға дейін сол оркестріміз Дәулеткерей Шығайұлы атамыздың атында. Қазір биыл енді сол кісінің жаңа 200 жылдығы болып жатыр және біздің оркестрімізге құрылғанына 20 жыл болып жатыр. Оркестрге жайлы айтсақ, енді басында шағын адаммен басталса, Құдайға шүкір енді 20 жылдың ішінде қазір оркестріміз өсті, өркендеді. Қазір құрамында ұлттық консерваторию бітірген музыканттар бар, академиядағы, Астанадағы академия бітіріп келген, музыка академиясын бітіріп келген музыканттар бар. Өзіміздің жергілікті Батыс Қазақстан мемлекет университетін бітірген студенттер бар. Және де Құрманғазы атындағы саз колледжінің студенттері біздерге басында практикаға келеді, сосын Арман Қарай өздерін шыңдап жұмысқа тұрып, Арман Қарай сол Дәулеткерей атындағы Қазақ халық аспаптар оркестрінің мүшесі болып қазір қызмет жасап жатыр. Енді 2010 жылдан бастап Еркін Нұрымбетов сол оркестріміздің жаңа бас дирижері және көркемдік жетекшісі болып бекітілді. Міне содан бері біраз шетелді араладық, біраз аудандарды араладық, қалаларды аралап өсіп келе жатырмыз. Ал қазір енді бір жылдың көлемінде біздің қатарымызға тағы да бір дирижер қосылды. Ініміз, өзіміздің жерлесіміз Жарас Сатыбалдиев деген қазір тағы бір дирижермен қосылып, жаңағы құрамымызда қазір көбейіп, Құдайға шүкір, сөйтіп өсіп өркендеп жатқанымыз. Жайымыз бар. Жайымыз бар. Байқа отырым, керемет оркестрдің тарихынан сыр шертіп жатсыз. Өзіңіз де сол құрылғаннан бастап әлі күнге қызмет атқарып келе жатыр екенсіз. Әрбір ұжымның мүшесін өз үйімнің адамындай танимын дейсіз ғой, білемін дейсіз ғой. Енді жалпы біздер білеміз, өзіңіз айтып отырсыз, жаңа Дәулеткерей Шығайұлының
дүниеге келгеніне 200 жылды, оркестрдің құрылғанына 20 жыл толуына орай, сіздің ұжым осы 20 жылға 20 шара атап, 20 шара ұйымдастырамыз деп, тарту етеміз деп айтқан болатын. Биылғы жыл енді өзіңізге мәлім, елдегі ахуал да. Көп шаралар онлайн форматында өткен шығар, қандай шаралар ұйымдастырылды? Енді дұрыс айтасыз, 20 жылға байланысты 20 концерт береміз деп жоспарланды. Ең бірінші концертімізді сол қаңтар айында бірінші концертімізді бастадық. Тек қана сол Дәулеткерей атамыздың күйлерінен ойнадық. Әр жаңағы аспаптар бөліп алып, өзімізше жаңағы өңдеп ойнадық. Мысалға мен қопшылар тобын басқарсам, қопшылар тобымен қосылып өзіміздің Дәулеткерейдің қай күн қара жаңағы кеншектерге арналған күйін алып, сол қаз күйінің аты есіме түспей қалады. Қара жаңғам соны алып өңдеп, сон қопшылар ансамблмен ойнадық. Бұл мысалға әлі республика бойынша олай жасалмаған, тұңғыш жасалмаған жаңалық деп айтуға болады. Одан кейін жаңа сіз айтпақшы, сол ахуалдарға байланысты концерттеріміз тоғарды, бірақ енді қазір онлайн түрінде жүріп жатыр. Онлайн түрінде отырғанда да біздер жаңағы әр облыстан белді-белді біздің дирижерларымыздың түсірген жаңадан сол Дәулеткерей атамыздың күйлерін өңдеп қайтадан түсіріп, соларға бізге жаңа сый есебінде, осы 20 жылдыққа сый есебінде бізге беріп жатыр. Сол күйлерді бүгінгі таңда соны дайындалып шығарып, біз алда бұйыртса сол концертті онлайн берек деп жатырмыз. Енді басқа да концерттер нелер болды, мысалы айтып кетулеріне. Жақында Абай атамыздың 175 жылдығына орай Хатималла ағамыз концерт берген онлайн концертте. Ол енді бір онлайн концерттің бір жақсы, өте жоғары деңгейде өткен бір түрі болды, өте жақсы қабылдады. Халық. Иә, халық өте жақсы қабылдады. Жәмілә апайымыздың жауабын толықтырып кетейін дегенім ғой. Енді бүгінде өздеріңіздің өнер ұжымы есімін иеленген, күй өнеріндегі лирикалық бағыттың негізін салушы Дәулеткерей Шығайұлының шығармашылығымен өмірі жайында да айтып отырсаңыз, қазіргі таңда күйшінің қандай төрегелерін орындап жүрсіздер? Енді Дәулеткерей Шығайұлы Оралдың Орда ауылында дүниеге келген ғой. Ол кісі төре тұқымынан. Ол кісінің біздің оркестрда бір 20-ға шақты күйлер бар, партитурада. Негізі бұрын соңды Дәулеткерей оркестр көп жинақталмаған, соны өзіміздің дирижеріміз, өзінің ұстазым Еркен Шаяхметұлы осы соңғы кезде жақсылап қолға алып жатыр, жақсылап оркестрға түсіріп, соңғы кезде көптеген күйлерін ойнаймыз. Оның ішінде енді Көрөғұлы, ол енді өз алдына жігер деген өте философияға толы күйі бар, өте қиын. Топан деген күйлер бар. Сосын енді Дәулеткерей бабамыздың күйі негізі лирикаға толы ғой. Ол жөнінде Назатаевич пен Ахмет Жұбанов атамыз Дәулеткерейдің күйлерін, жалпы Дәулеткерей атамыздың өзін өз төре тұқымынан деп айтқандай. Жалпы мына Дәулеткерей атамыздың туған жерін негізі Венаға теңеген. Өйткені ол кісінің ол кезде көп ұлтты төңірегінде болғасын, көп ұлтты кісілердің төңірегінде болғасын, және ол кісі Штраустың, Вердидің шығармаларынан хабардар болғасын, жаңағы Сатаевич пен Ахмет Жұбанов атамыз Венаға теңеген сондықтан. Атамыз негізі дүниеге келген жылы 1820 жылы бекітілген, бірақ мына құлпытасында 1816 деп жазылған дейді. Сондай бір деректер бар. Осыны нақтылау керек деген. Осыны нақтылау керек деп, соны соңғы кезде тарихтанушыларымыз қолға алып жатыр. Негізі 1820 жылы дүниеге келген дейді, солай бекітілген. Сондықтан енді 2 жылдығы биыл атамыздың, және біздің оркестрімізге де 20 жыл, былай қарағанда 220 деген бір мерейтой дейсіз ғой. Екі мерейтой. Өте қуаныштымыз, өте жақсы шаралар қолға алып жатыр. Концерттеріміз мысалы баршылық. Жаңа сөзіңіз аузыңызда өзіңіз айтып жатсыз, ұстаздарыңыз деп кімнің алдын көрдіңіз, қандай мектептерден тәлім алдыңыз? Жалпы күй өнерінде өзіңізге кімді үлгі тұтасыз? Осы сауал барлығыңызға.
Бұрын тайпақ болды ғой, аудан қазір Ақжайық аудан. Сол жақсы өлең тауында жас талап Қуанғалиев деген атамыз, бұл кісі өмірден жоқ қазір. Сол кісіден тәлім тәрбие алдым, музыкан школы сол кісінен бітірдім. Содан осы Оралға келгеннен кейін әрбір ұстаздан тәлім алдым. Енді осы соңғысында мен осы пісіп жетілдірген осы Еркін ағамыз, ұстазымыз сол кісінің алдынан өттік. Енді оркестрда істеп жүрген мен деді шамамен 18 жылдай болды істегеніме. Сондай стажым бар, 18 жыл істеп жатырған. Өте оркестр деген Еркін ағайымыз, Жәмел апайымыз, Құрманғазы оркестрі, біздің оркестрдің қара шаңырағын көрген кісілер, сол мектептен өткендер, енді соның ізін жалғап келе жатырмыз. Енді мен үшін оркестр деген үлкен мектеп. Енді қазақта мақал бар ғой, қарадай болып білесің, таудай болып шығасың деген сияқты. Ұстазымыздың еңбегі зор, сол кісіден бітірдім өзім домбыра аспабында. Бірақ қазіргі кезде осы бас домбырада осында аспапта ойнаймын, сол топтың концертмейстерімін. Енді ұстазымыз өте еңбекқор адам, жасы ақылшы ағамыз Диктай Сулат. Мына қазақта тағы да бір мақал бар ғой. Қалай есіме түспей отыр. Ойыңызды жинақтап айта беріңіз. Жақсы әкенің абыройы жаман бала 40 жыл аз болады дегендей, мына біз тек қана музыкаға емес, жалпы мына өмірде де ол кісіден түйіп алған қасиеттеріміз мол. Біз осы оркестрда мысалы ертең басқа алда ғұмырымыз көрсетер, басқа бағытқа салаға ауыссақ та осы ағайымыздан алған тәлім тәрбиемізден ары қарай жалғастырып кетеміз деген мысалы ойымыз бар. Жаңа мақалдан толықтырып кетейін дегенім ғой. Керемет. Иә. Сіздердің дауысы? Енді мен музыка мектебінде Ерфазыл Жүсіпов деген ұстаз ағайымнан оқыдым. Ең бірінші осы қобызды оқытып, үйретіп, қолыма ұстатқан. Ол кісінің мамандығы негізі домбырашы. Домбыраға адам толып қалғаннан кейін сонымен қобыз деген аспап бар, соған үйретейін деді. Содан сол кісіге түстім, оқыдым. Үйреніп осы қобыз бітірген мамандардан мені артық үйреткен, артық білімінің мықтылығын мен қазір өзімнен қатты сезінем. Одан кейін музыка колледжінде Майра Сүйінтаева деген апайдың білім алдым. Мен өзім Қызылорда облысының тумасымын. Сол жақтан бітіріп, кейін Алматыдағы ұлттық консерваторияға Фатима Балғаева деген апайыма оқуға түстім. Қазір ол кісі марқұм болып кетті. Енді ұстаз деген ол ең жоғары биіктен тұратын кісілер ғой. Әрқашанда жаңа білімдерін бере отырып, бізді сусындатып отырып, біздер бұрынғы поколение деп айтамыз ғой, бұрынғы ертерек оқыған кісілеріміз сол ұстаздарымызға жаңа сөзімізді беріп, сіздің атыңызға кір келтірмейміз, жоғары дәрежеде ұстаймыз деп сөз беріп, міне әлі күнге дейін соған барынша тырысуға өзімді соған неғып тәрбиелеп келем әлі күнге дейін. Енді жаңа Қуаныш айтып кетті ғой, бізді Құрманғазы оркестрінен келді деп. Еркін екеумізде ұлттық Алматыдағы Құрманғазы атындағы оркестрде қызмет жасадық. Еркін сол жерде дирижер болды, мен қобызшы болып жұмыс жасадым. Сосын осы Оралға шақырған кезде екеуміз жұмыс басымен осы жаққа көшіп келдік. Келген кезде бірден менде оркестрге жұмысқа тұрған жоқпын, өйткені барлық музыканттар біледі, оркестрдің ішіндегі, филармонияның ішіндегі өзінің ішкі тәртібі болады. Ол жаңа 2 жыл сайын, 3 жыл сайын соңғы кездерде аттестациядан өтеміз. Шығармалар ойнаймыз, жаңа четкі листа дейді, нотадан бірден ойнау деген түрлі-түрлі сондай бағыттары бар. Сол конкурсты енді мен келе салып біреудің орнын ала алмаймын ғой. Сондықтан 1,5 жылдай уақыт мен сол конкурсты күттім. Сөйтіп конкурсты күтіп болып, сол конкурстың уақытында соған қатысып, содан қобызшылар тобының концертмейстерін жеңіп алып, әлі күнге дейін сол жерде барынша жұмыс істеп жатырмыз. Керемет. Айта кетсем бола ма екен тағы да? Әрине. Енді мен жаңа айттым ғой, 18 жылдай болды, тіпті 2003 жылы кіргенде біздің ол кезде бас дирижеріміз Қырымгерей ағамыз. Қазір сол кез бен қазіргі салыстырсаңыз мүлдем басқаша да. Ол кезде дейін де жақсы музыканттар болды, тәртіп мәселесі де жақсы болды ғой. Ал қазір осы бар жоғы 17-18 жылдың бізде көп нәрсе өзгерді. Бізде бұрын бізді жұмысқа кіргендері конкурс болғанда былай шамалап тыңдап жақсы деңгейде көрсеткендер
көрсетіп, өтеп өтетінеді. Ал қазір деген өте қиын мысалы. Мысалы, бір жағына жастар дайын. Негізі біздің Еркін Шайхметшіміз жақсы өнересі болғанмен өте терең сарапшы қой, өте терең аналитик. Өйткені жастар қазір өткені, қазір жастар өте ақылды. Бұрынғымен салыстыруға болмайды. Мен кейде ойлаймын, неге осынша нагрузка береді екен деп. Бірақ ойлап қарасаңыз, Еркін ағамыз жаңа аналитик дегендей шығармалар күрделілігі қылып береді. Өйткені ол кісі біледі қай баланың жақсы алып кететінін. Қазір жастардың жалпы ой өрісі, жалпы бәрі дамығанда қазіргі бізбен бұрынғы салыстыруға болмайды. Қазір жұмысқа кіру үшін бізге өте қиын. Өте терең дайындық керек. Соның бәріне осы біз жастарымыз алып кетіп жатыр соны. Соның үлесі Еркін ағамыздың арқасы. Енді бірталай айырмашылық бар бұрынғы кезден. Сондықтан сосын көпшілігі бізде жастар. Оның деті бір шамамен 90% бәрі лауреат. Жәмәлтіңіз айтқаны толықтырып келе жатқан жоқ. Сіз жалғасаңыз? Микрофонды ала қойыңыз. Қайырлы күн, саламатсыздар ма? Мен өзім осы Батыс Қазақстан облысы өзіміздің Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің түлегімін. 2005 жылы тәмамдадым. Музыкалық кафедрасын аяқтадым. Сол жақта білім алдым. Одан кейін сол 2005 жылдан бастап қалалық жастар мәдениет үйіне жұмысқа орналастым. 2006 жылдан бастап өзіміздің осы Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияға жұмысқа орналастым. Содан бері қарай осы енді өнер жолындамыз. Өнер жолы өте ауыр дейді. Енді біздер бұл жолда енді ауырында, жеңілінде, қызығында, қуанышында бәрін бірге көріп келеміз. Өте өзімізге осы мамандық ұнайды, өте қуаныштымыз. Енді бұйылына оркестрымызға 20 жыл Дәулеткерей бабамыздың 200 жылдығымен тұспа-тұс келіп отыр. Мерейтой біз үшін көптеген шаралар, жаңа концерттер әріптестеріміз айтып отыр, өткізіліп жатыр. Енді жаңа өзіңіз айтқанда елдегі ахуалға байланысты көптеген концерттеріміз кейінге шегеріліп, жаңа іссапарлар, гастрольдер деп айтып жатырмыз. Оркестрымыз көптеген қалалар, облыстар осы еліміздің және де шетелге барып өз өнерлерін көрсетіп жүр оркестрымыз. Енді биылына жаңа 20 жылдыққа 20 концерт қоюымыз жоспарда болған. Әуелде енді қаңтар-ақпан айында бір-екі концертімізді өткізіп бастадық. Одан кейін барлығы да халыққа тарату мақсатында алдын ала түсірілім арқылы жаңа сьемка дейміз, басқалай да онлайн концерт тікелей эфир арқылы да жүргізіліп жатыр. Енді жаңа қандай жаңалық деп сұрап жатырсыз ғой, осы өткен айда 1-2 жұма болды, біздің осы оркестріміздің қатысуымен республикалық Дәулеткерей бабамызға арнаған күйлеріне күмбірлеген күміске атты байқау өтті домбырашылардың. Сол үлкен деңгейде, үлкен масштабта өтті. Сол басты жаңалығы сол деп айта аламын енді. Керемет. Сөзіңізді сәл бөлейін, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Тыңдап тұрмыз. Алло, біз сіз тыңдап тұрмыз. Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Есімім Асия болады. Сізге Атырау қаласынан хабарласып отырмын. Керемет. Атыраулықтарға сәлем. Рахмет. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, керемет. Мен көріп отырмын сіздерді тікелей эфирде. Филармония оркестрінің 20 жылдығы деп болады, иә? Ендігіден сіздер енді Атыраудан болғасын, еліміз бір ғой, батыстан болғасын. Енді байқап отырмын соңғы уақытта сіздерде дейтін кәдімгідей жұмыс, мына әсіресе информационный бөлім жұмысы күшті жұмыс істейді екен. Асхат Тарасұлының ұжымы үлкен, шабыт тілейміз творчестволық. Соған қоса енді дейтін мына дейтін филармония кісілеріне барлықтарына денсаулық тілейміз. Осылай істері жемісті болсын, әсіресе жаңағыдай көрсетіп жатқан видео байқаулары болсын, жаңағыдай әдемі бейнебаяндары болсын, осындай жақсы деңгейде өте берсін деген тілектерімізбен жазып тұрамыз.
Керемет, сізге де шығармашылық табыс тілейміз. Рахмет, сау болыңыз. Сау болыңыз. Керемет, бізді атыраулық көрермендер де тыңдау отыр екен, тілегін арнап жатыр. Сіздерге деген шынайы ақ пейілден. Енді қуанышты тыңдасақ. Ғарифолланы. Ғарифолланы тыңдасақ, айбетте. Жалпы мен өнер мектебін Асқар Кенжеғалиевтен білім алған. Кейін музыкалық колледжге түсіп, профессор Махамбет Иранұлыдан білім алдым. Сол колледжде оқып жүріп, Еркін Шаяхметұлының шақыруымен оркестрге келіп, стажировкадан өтіп, сол оркестрде қазір қызмет етіп келем. Енді Еркін Шаяхметұлы тікелей ұстазым болмағанмен, ұстаз деп өте қатты сыйлаймыз. Жақсы. Енді байқап отырым, әрқайсыңыздың қолдарыңызда түрлі аспап бар екен. Жалпы айтып жатады, ол өнер адамдары өздерінің аспаптарынан басқа аспаппен орындағанда ойдағыдай деп шығарылмайды күйлерін деп. Осы қаншалықты рас, жалпы қазақ күйі құдірет дейді ғой. Соны түсіну, ұғыну, өзінің әрбір орындаушының өзінің аспабының ерекшелігіне де? Әрине енді әртүрлі аспап. Мысалы осыран көріп тұрсыз домбыра, қобыз, сырнай, бас домбыра. Осыраны біз төрт түрлі аспаппен отырмыз. Оркестрімізде соның ішінде басқа да аспаптар бар. Мысалы шертер бар, баян бар, қыл қобыз, шаң қобыз, мысалы ұрмал аспаптар. Бізде сондай аспаптардың түрлері көп, сол аспаптардың бәрін біріктіріп, жаңағы нотасын жазады, партитура деп айтамыз, оны біз музыка тілінде сөйтіп, бірігіп қосылып ойнаймыз. Әр аспаптың өзінің өмір баяны бар, әр аспаптың өзінің шығу тарихы бар, және оның өзінің құрылысы бар. Мысалға, менің қолымда қобызды қарасаңыз, енді Қорқыт атаның 7-ші ғасырдың аяғы, 8-ші ғасырдың басынан бастап, Қорқыт атамыз екі шекті қыл қобыздан бастаған ғой. Одан кейін бертін келе енді мына сым железный струн деп айтамыз, біздер сым шекті. Сол сым шекті салып, алдында ең бірінші үш шекті аспап қылып шығарған. Онымен жаңағы мен айтып кеткен Фатима Балғаева апайларымыз сол үш шекті аспаппен ойнаған. Бертін келе 50-ші жылдардың аяғында, 60-ші жылдардың басында жаңа үш шекті дегеніміз оркестрге дыбысын жеткізілуілігі аз болуына байланысты дыбысының. Сондықтан апарып 4-ші шекті қосқан. Негізі былай қарап тұрсам, ең бірінші енді оркестрді осы Қазақстанда дүниеге әкеліп құрған Ахмет Жұбанов атамыз ғой ең бірінші. Былай қарап өзім ойланып тұрсам, біздер қобызшылар біздер Ахмет Жұбанов атамызға қарыздар екеміз өмір бақи. Өйткені осы оркестрді ойнау үшін, оркестрдегі дыбыстың көлемін көбейту үшін шығарылған аспап екен. Көріп тұрсыз ба? Егер де Ахмет Жұбанов атамыз осыны қолға алмаса, мүмкін бұл аспап тек қыл қобызбен, жаңа үш шекті қобызбен қалып қоюдан мүмкін еді мысалға. Сол сияқты мысалға басқа аспаптарға қарағанда бұл аспаптың ең қиындығы тырнақпен ойнаймыз. Мысалға мен... Қанша жыл сіздің қолыңызда жүргеніне осы қобыздың? Енді есептей беріңіз, 4 жыл музыка мектебін оқыдым, 4 жыл колледж оқыдым. Содан бері қарай бір болды. 5 жыл консерватория оқыдым, бұдан бері неше жыл жұмыс істеп келе жатырмын. Сосын бұл аспаптарды істейтін мастер деп айтамын, жаңа аспап істеуші. Олар әр түрлі кісілер. Мысалы менің қолымда аспап Першин Алексей Сергеевич деген Першиндікі. Бұл кісі Алматыдағы, түгіл даже Қазақстандағы ең нөмірі бірінші аспап жасаушы болды. Бұның аспабының өзінің жаңағы мысалға ағашының түрі, оның кептіруі бар, оның миллиметр, сантиметр өлшеулері бар. Қарап тұрсаңыз, әрбір ұзындығы бар өзінің, соның бәрін сәйкестірлендіріп, келтіріп барып қана жасағанда ғана одан жақсы дыбыс шығады. Көрдіңіз ба? Енді мастерлер көп қой. Мысалы, қазір Першин ағамыз да қайтыс болып кетті. Одан кейін жасаған кісілердің көбісі қазір, бұл аспап жасайтын кісілердің көбісі қазір дүниеден кетіп қалды. Дегенмен де ол кісілердің балдары, жастар Арман Қараев, шәкірттері солар жалғастырып жатыр. Бірақ өзім ойлаймын, осы аспаптардың ішінде әрбір аспап қиын, әрине. Бірақ аспаптардың ішіне ең қиыны осы менің аспабым деп ойлаймын, өйткені тырнақпен дайын тұрған мысалға бас домбыра, домбырадағыдай дайын тұрған перне жоқ, соны басып ойнайтын да. Бұл үшін жақсы слух болу керек, бұны тыңдау үшін жақсы білім керек. Және де енді екінің бірі домбыра тартады қазір. Кішкентай баладан бастап үлкен аталарымыздың үйінде бәрінде домбыра бар ғой. А енді бұл қобызды ойнау үшін білмеймінді жүрегі мықты кісілер керек шығар деп ойлаймын енді. Өйткені бұл ерекшелігі домбырадан, домбырада перне бар ғой, а қобызда перне жоқ.
бұны өте шеберлік керекті нотандау үшін. Самына бастымыра оркестрда ойнап жүргеніме осы студент кезінен бері осы бастымырада ойнаймын. Негізгі мамандығым екінші аяқ домбырадан бітірдім. Иә. Бір қызық оқиғаны айта кетейін. Осы ең бірінші студент болып түскенде енді экзаменді домбырамен тапсырасыз ғой. Сол кезде сен қуаныш сені бастымырға отырғызамын дегенде бұлқан талқан болып ашуланғаным бар. Неге мен бастымырға отырамын деп. Жаңа терең сарап Америка деп айтып кеткенім сол ғой. Кімнің қай бала қандай инструментке енді мен кішкене тұлған үлкен болғасын мына қолының қуаты бар деп осы инструментке отырғызса келек. Сол ұстаздарыма көп-көп рахмет айтамын. Бұл енді үш шектен тұрады. Бұл деген бұл инструмент мына орысша айтқан опор дейді ғой. Өте сондай күш беріп отыратын аспаптардың бірі, иә. Музыкант тілімен айтқанда басовый дыбыстарды беріп отырады. Соның жемісін көріп отырмыз, нанын жеп осының арқасында. Рахмет көп-көп. Керемет. Қанша жыл болды? 18 жыл болды ғой тартып жүргеніме. Керемет. Сол жаңа барлық оркестрдегі барлық аспаптарды қосып, олардың өзінің үніне байланысты диапазоны дейміз, строй дейміз соған байланыстырып, сосын барып жаңағы дирижерларымыз өздері партитура жазады. Бұл барлық республика бойынша сондай да, сөйтіп оркестрлер біздерге береді дайын нотаны. Біз тек соны орындайтын орындаушы. Анамыз мамандығымыз сол. Жаңағы сіз айтқандай өзінің инструменті бола, оқығаны бола, басқа инструментті ойнағанда сіз сұрақ қойдыңыз ғой жаңа. Ойындағыдай ойнай алмайды деп. Неге сол дұрыс екен? Бір минус жағы домбырадағыдай ойнай алмайсың бұны. А бір плюсы мен домбырашымын ғой. Домбыраның күйін бәрін білемін ғой. Сондықтан мен оркестрда көп қиындық туғызбайды маған. Мен Құрманғазының, Дәулеткейдің кезгелеген күйін осы бастамырым ойнап кете аламын. Екі инструмент білгеннің бір пайдасы сол. Мен өзім жалпы оркестрде үрмелі аспаптар тобында қазақтың көне аспабы үрмелі аспабы сасырын аспабында отырамын, ойнаймын. Бұл аспаптың енді шығу тарихына келсек, өте көне ұмыт қалған аспаптардың қатарындағы жетіген, шаңғобыз, шертер сияқты ұмыт қалған аспаптар. Одан кейін оны кейіннен зерттеп этнограф ғалым сол кісі кейіннен зерттеп осы заманымызға жеткізген. Одан кейін Болат Сарбаев. Одан кейін бүкіл елдерде осыған тектес аспаптар бар, тек атаулары әртүрлі. Ең басында осы аспаптың енді диапазон терцы, жаңағыдай сондай кішкентай көлемде болған. Қазіргі жағдайдың өзінде де өте кішкентай диапазоны, октава ғана, бірақ енді қазіргі жағдайда кішкене жетілдіріп жатыр. Октава жарымға жеткізіп, екі октаваға дейін жетіп жатыр деп естіп жатырмын енді. Әлде жетілдіру үстінде бұл аспап. Сіздің сауалыңыздан кейін көрермен хабарласады екен. Тағы да бір көрерменіміз хабарласқан екен. Тыңдап тұрмыз біз сізді. Сіз эфирдесіз, саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Күн Шуақ бағдарламасының жүргізушісі және қонақтары. Саламатсыз ба тағы да? Мен Орал қаласынан хабарласып тұрмын. Қуаныш Құспановтың нағашы әпкесі боламын. Өте қуаныштымыз. Сіздерді бүгінгі бағдарламада көргеніме қуанышты, көргеніме өте қуаныштымын. Мен негізі енді былай айтарлықтай қоятын сауалым жоқ. Музыкант емеспін. Тек былай кішкене тілек айтайын деп хабарласып тұрмын сіздермен. Мархабат. Енді мен күй өнері вообще қазақтың маңдайына біткен бағы деп ойлаймын. Бұндай өнер басқа халықта жоқ. Сондықтан осылай домбыра ұстап, кейінгі ұрпаққа жеткізіп, үйретіп, негізі осылай өнер адамдарын құрмет тұтамын, басымды емін, өте жақсы көремін. Сіздерге жиеніме, Қуанышқа, және басқа да келіп отырған қонақтарға, Дәулеткерей оркестрінің ұжымына творчестволық табыс тілеймін, әрқашан жігер тілеймін, сіздерге денсаулық тілеймін, барлық жақсылықты тілеймін. Сізге де барлық жақсылық тілейміз, апа. Сау болыңыз, рахмет. Мен нағашыларым өнерге негізі жақындау ғой. Соның ішінде осы әпкем көбіне осы өнерді қатты бағалап жүреді, өзі ойнай алмаса да. Рахмет көп-көп. Құттықтап, шынайы лебізін білдіріп жатыр.
Енді айтады ғой, қадырағымыз айтпақшы, қос шектің бірін қатты, бірін сәл-сәл кем бірі нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра дейді ғой. Қанша уақыт болды, Ғарифолла, осы домбыраңды қолыңда ұстап, өнер көрсетіп жүргеніңе? Бұл домбыраны жалпы ағам екеуміз алған болатынбыз 12 жыл бұрын. Бұл көбіне ағамда болды, бұл домбыра. Қазір енді өзіме келді десем. Қазір осы домбырамен жұмысымызды атқарып жүрмін. Хабар барысында қосылмай отырсың. Қалай өнер жолына келуің қалай болды, сенің жалпы күй өнеріне келуің қалай болды? Жалпы айтып берші осы бағытта. Жалпы үйдегілер де барлығы өнер жолындағы кісілер. Бұрын сол ағам Құрманғазы содан үйренген болатын жәлеп, соған қызығып, содан мектеп оқу жүріп, осы домбыраға барған болатын. Ағамнан да көп білім алдым десем деп еді. Өзің арнайы тапсырыспен жасаттың ба домбыра? Жоқ. Сатып алдың ба? Сатып алдық, иә. Керемет. Енді осы аспаптардың орындауында бір әдемі күй тыңдасақ. Дәулеткер атамыз лирикалық бақытты деп айтып кеткендей, көбіне ол кісінің күйлері жалпы жеңгелерімізге арналған, құдашаларымызға арналған, қызақ желең деген жақсы күйлер бар, құдаша деген бір жақсы бір күйі бар, соны арнап жіберейік көрерменімізге. Марқат. Енді тағы бір сұхбатымызды әрі қарай жалғастырып, сіздің тағы бір өнеріңізді алда тамашалайтын боламыз. Ендеше келесі сауалды қойсам, жалпы әңгіме барысында өнер ұжымының үлкен-үлкен жетістіктеріне де тоқталып отырсақ. Енді ең бірінші байқау өтті 2001 жылы Шамалған Қажы Ғариф атамыздың дирижерлер конкурсы. Сол кезде ұстазымыз лауреат атанды, содан екінші Ахметов, сол кезде дирижер болып бізге келді. Сосын 2008 жылы Жұбанов көктемі, бірінші Астана қаласында, ол кезде Астана деп аталады ғой. Марқұм атамыз Фуат Мансұров төрағалық болды. Серпер атындағы фестивальда біз лауреат атандық. Сол жылы Ақтөбеде Жұбанов көктемі деген фестивальда екінші орынға иелендік. Сосын 2018 жылы Тайвань қаласында, Тайвань елінде, осы лауреат атанды. Оны енді Жәмел апамыз жақсы бір толықтырып кетер.
жер жерде түрлі сапармен де жүріп, шығып жүрген боларсыздар. Сол жердегі осы ұлттық қазақ күйлерін көрермендердің қабылдауы қалай? Дұрыс айтасыз. Қазақстан бойынша жаңа айттық облыстарды, өзіміздің осы ауылдарды, аудандарды бәрін арладық. Соның ішінде жаңа Тайвань еліне біздің филармониядан дәулеткер оркестрін жіберді. Бірақ өкінішке орай енді жаңа қаражатқа байланысты, неге байланысты шамалы аз құраммен бардық. Осы үші отырған әріптесіміз болған адамдар ғой. Үшеуміз сол кезде және де филармонияда жаңағы Айбар Хайырханов біздің ініміз әнші болып барды. Сол барған кездегі ең бір қатты маған өзіме әсер қалдырған жері біздермен салыстырмалы түрде қараған кезде ол кісілерде концерт болады ма? Мысалға дейік, сағат 12-де концерт болады мыса, мысалға, олар 11-де сол жерде концерт болатын жерде тұрады міндетті түрде. Оған шейін келіп алатта 11-де бастап киініп дайындалып тұрады. 11:30-да бәрі уже өздерінің киімімен, несімен дайын тұрады. Және де біздің қатты байқағанымыз, біз әртүрлі жаңағыдай концерт беретін алаңдарда болдық. Барлық жерлерінде де қабырғаларында сағат ілініп тұрады. Далада біздер енді жаз айында бардық қой. Кәдімгі дала, кәдімгі орындықтар отырып жұрт келеді, орындығына отырып музыкасын тыңдайды, демалады. Соның қабырғада жаңағы сағат тұрады. Бүкіл музыкант сөйтіп концерт беретін, олардың бәрінің екі көзі жаңа сағатта тұрады. Енді бізде басына түсіндірді, концертті кешігіп қалсаңыздар, немесе концертті ерте бітірсеңіздер, сіздерден доллармен ұстайды деді. Енді сондай бір алдына ескертті. Енді біз бірінші концертіміз өзіміз қорқып жүрміз, ел қандай, қалай қарсы алады деген сияқты. Сол жаңағы концертке 10 минут қалған кезде жүргізушілер шақырып, біз сөшке уже строймен тұрғызып қойды. Сөште тұрдық, аспабымыз қолымызда, күн қатты ыстық, ауара енді басқа жағы климат ояқта. Сағат 12-де болатын концертке 2 минут қалғанда жүргізуші сахнаға шығады. 2 минут қалғанда ол шығып, жаңағы кім қазір концерт беретін аты жөнін бәрін хабарлап өтеді, сағаты ровно 12-де жаңа бірінші нөміріміз басталып кетеді. Біз қанша күн концертте жүрдік, сонша күн сондай тура уақытпен жүрдік. Көрдіңіз бе? Кәдімгідей ол кісілерде халық бір-бірін сыйлау, бір-бірінің уақытын сыйлау деген уақыттың құнын біледі дейсіз. Уақыттың құнын қатты біледі екен. Сосын жаңағы ол бізге ескертіп қойған емес, өздерінің жұмыс барысында да кім жаңа жұмысқа кеш келді, немесе концертті ерте уақытпен бөлініп тұрады да, мысалы концертті сізде жаңа 2-3 минут бұрын ерте бітіріп қойсаңыз да штраф төлейді екенсіз, концертке кеш қалса да адам штраф төлейді. Сонда қарап тұрсаңыз, тәртіптің мықтылығы ол жердегі және уақыттың құндылығын біледі. Біздер енді ең айтып кететін ішіндегі қазақтың күйлерін орындадық, шетелдің композиторлардың күйлерін ойнадық. Және де Еркіннің бір жаңағы Қуаныш ағайын мақтап айтып отыр ғой, алыстан ойлайды деп. Сол Еркін бір алыстан ойлайтыны, қай мемлекетке барса да, қай елге барса да, сол елдің бір әнін міндетті түрде шығарып алады бізбен бірге дайындықта. Сосын ол тек әнді айтқыза қоймай, ортасында біздің қазақтың күйін жібереді. Сонда қарап тұрсаңыз, жаңағы елдің әні айтылады. Бірінші көрбет біткеннен кейін біздің күйіміз кетеді, одан кейін қайтадан ол ән айтылады. Халық дейсің соны өте қатты қарсы алады да құрметтейді. Біздің әрбір ойнаған Құрманғазының күйлерінен кейін, әрбір ойнаған Дәулеткерей болсын, қандай шығарма ойнасақ та содан кейін жаңағыдай қуанып, қошеметтеп, концерт біткеннен кейін бізбен бірге мына қазақтың костюмін қай жерге барсаңыз да қадір тұтады ғой, сол костюмді қызығып, сонымен бірге жаңағы суретке түсіп, рахметін айтып, әрқайсы сөйтіп жүреді. Сол сәт есімде ең қатты есімде жақсы қалды. Енді біздерге хабарласқан тағы да бір көрермен бар екен. Бүгін көрермендер белсенділік танытып жатыр. Сәлематсыз ба? Сіз эфирдесіз, сәлематсыз ба? Аха. Жақсы. Қайырлы күн. Қайырлы таң. Мен мұра Қуаныш көріп, өте қуанып отырмын. Мен неттен бір Қуаныштан бір әнші болам екен, болмайды. Не дейді? Тілек айтайын деп едіңіз? Алло? Техника, техниканың аты техника. Мен Қуаныштың жігер шақтап деген болады. Есімім Шафхат болады дейді.
Шафхат ағай, сәлематсыз ба? Айта беріңіз, тілегіңізді. Бір әндірайын демені қоштым. Мені нағашым болады бұлтың отырған. Рахмет, рахмет. Хабарды соңына дейін. Кей уақытта болатқасын, олысыңыз түсінген алып жатырға. Рахмет көп-көп. Хабарды соңына дейін тамашалаңыз, міндетті түрде өнер ұжымы, ұжымының атынан тарту олады. Жақсы, әрмен қарай жалғастырайын, онында сауалымызды. Енді шәкірт тәрбиелеу мәселесі қалай осы қазіргі таңда байқау отырық тәжірибеңізде бірнеше жылдық жинақталған екен. Өзіңізде айтып жатсыз, ел көріп, жер көріп, бұл жаңағы өзіңіздің салаңыздың нағыз маман екеніңізді. Шәкірттер бар ма өзіңізден еріп жүрген? Әрине, енді қазіргі мына Дәулеткерей атындағы қазақ ұлттық аспаптар оркестрінде мен қосымша жұмыс жасаймын. Өзімнің жаңағы жұмыс орным, негізгі жұмыс орным Құрманғазы атындағы саз колледжінде сонда мұғалім болып қызмет жасаймын. Енді әрине шәкірт жылда студенттер оқа түседі, онымен қатар Батыс Қазақстан мемлекеттік университетіне де сабақ беремін. Ол жақта да студенттер түседі, олардың бәрін үйретіп, арман қарай оқытып, соларға білім беру, ол біздің ұстаздық борышымыз, парызымыз. Оркестрдегі қазіргі таңның өзінде де бір 80% ма сол менің шәкірттерім болып келеді. Неге дейсіз ғой, өйткені күнделікті класта сабақ өтіп отырғанымен, бала оқып үйренгенмен практикалық жүзінде ғана асады. Мысалға менің өзімде қанша оқығанмен де күттайынан бастап жаңа ауылдағы болсын, қаладағы болсын сол оркестрлерде ойнадым, соның арқасында өсіп жетілгеніміз сол тек қана оркестрдің арқасында. Кез келген музыкантты алып қараңыз, кез келген адамды алып қарасаңыз, олар тек қана оркестрмен ғана өседі. Керемет. Олай болса енді көрерменнің сұрағаны біз үшін қашанда орындалуы тиіс. Сондықтан да сіздерде мен де бір әдемі күй тарту сұрайын. Енді Құрманғазы атамыздың күйлерінен орындап жіберейік. Балбұрауын орындап жіберейік. Қандай жаңағы уақыттың қалай сағаттың сыр етіп өткенін байқамай қалдық сіздің әдемі күйлеріңіздің әдемі әсерлі әңгімелеріңіздің арқасында. Шығармашылық табыстар тілеймін. Енді құрметті көрермен, ұлттық өнердің көші өрге бассын, еліміз еңселі, мәртебеміз биік болсын деген тілекпен біз бүгінгі шығарылымды түйіндейміз. Эфирде көріскенше.